Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер. Бүгінгі біздің ашық сөз бағдарламамыздың құрметті қонағы, Шаңырақ облысты қазақ халық шығармашылығы және мәдени сауық қызмет орталығының басшысы, ақын, журналист, Қазақстан журналистер одағының мүшесі, облыс мәслихатының депутаты Жарқынбек Амантай қонақта. Хош келдіңіз, Жарқынбек. Қайырлы күн, баршаңызға, құрметті көрермендер. Қош көрдік. Шаңырақ орталығы қазақ халқының мәдениетін, дәстүрін, салттарын және тілін насихаттау мақсатында құрылған орталық. Жалпы атауының өзі киелі, ұлтымыздың аса құрметтеп қадірлейтін қара шаңырағы. Бірақ өкінішке орай шаңырағымызға күйе жағылды. Биыл бюджеттен 40 миллион теңге жымқырды деген айыппен Шаңырақ орталығының бұрынғы басшысы Аяп Бергенова және кассирі Әбішаева 7 жылға бас бостандығынан айырылды. Аталған тұлғалар әртістердің қызметтер көрсету туралы жалған шарттар жасау арқылы 2017 жылдан 2019 жылға дейін 40 миллион теңге сомасында бюджет қаражатынан жымқырған. Бұл туралы Қазақстан Республикасы Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің аса маңызды істер жөніндегі тергеушісі Антикор ақпарат алаңында мәлім етті. Жарқынбек мырза, сіздің алдыңызда енді өте үлкен жауапты іс тұр. Ол осы шаңырақта орын алған келеңсіз жағдай бойынша жұмыс жүргізу. Халықтың ұжымның алдында сенімін қайтару. Осы жөнінде сыбайлас жемқорлық етек алмауы бойынша сіздің қандай жоспарларыңыз бар? Тоқтала кетсеңіз. Өкінішке орай шаңырақ халық шығармашылығы орталығында осы уақытқа дейін сондай бір келеңсіз жағдайлар орын алды. Оны жұртшылық барлығы біледі. Және көзі қарақты осы салада жүрген азаматтарда біледі. Бұл жерде тек қана әрине мемлекет қазынасынан бюджетінен ақша жымқырды деген сияқты айту ол заң бойынша сот шешімімен солай шығып отыр. Алайда оның ар жағында қандай жағдайлар орын алғандығы тағы да енді көпшілік ел аузында жүр ғой негізі. Сондықтан ол жерде әртүрлі тапсырмалар, әртүрлі өңірге келген қонақтарды қарсы алу, шығарып салу шығындарын жабу үшін де осындай қадамдарға барғандығын жасыратын дүние емес деп ойлаймын. Әрине ол ақтау емес. Бұндай дүниелердің орын алмауы үшін мен барынша жөнсіз және ауызша берілген тапсырмалар, өзге де бір орынсыз шығындарға жол ашатын қадамдарға бармауға тырысам. Бармаймын деп ойлаймын. Және бұны мен жұрт қызметке келер уақытта маған қызмет ұсынушы азаматтармен де басын ашып алғанмын. Мен бұл жерге жаңағы мемлекеттің қаржысына тиімді жұмсалуын, қаржысының мақсатты жұмсалуын, шынымен облыстың руханиятына қарай бағытталып, соған жұмсалуына мен барынша жауапты азамат ретінде жұмыс жүргіземін деген ойдамын. Енді аз жұмыс жасалған жоқ. Шаңырақ халық шығармашылығы орталығы қашанда облыстың руханияттың бір ордасы болған, расымен де шаңырақ деген киелі атауды иемденіп отыр. Алайда кейінгі уақыттарда расымен пандемия жағдайына байланысты, одан кейін мынау сотты істің процестің жүруіне байланысты біраз беделіне нұқсан келгені анық. Енді оны көтеру үшін нәтижелі жұмыс керек. Ол үшін жаңағы шығармашылық топпен біз міне жоспарымызды құрып айқын мақсатта жұмысымызды бастап кеткен жайымыз бар. Әрине шыны керек қазіргі қағаздың уақыты ғой, құжаттың уақыты. Құжаттарды заңға сай рәсімдеп қаржыны заң аясында жұмсау бұл өте жауапкершілікті қажет етеді, қаржылық сауатты талап етеді. Бұл ретте мен өзімнің ұжымыма және осыған жауапты азаматтарға екі сүйейм. Және осы уақытқа дейінгі атқарып келе жатқан қызметтерімнің тәжірибесі де маған бұл ретте көмекші болады деген ойдамын.
Сондықтан алдағы уақытта өзгеде тұрмыстық деңгейдегі болсын, тіпті шағын жемқорлық фактілерінің орын алмауы үшін ұжыммен де түсіндіру жұмыстарын жиі жүргізем деп ойлаймын. Қазірдің өзінде бұл жұмыс бастауын алды, алдағы уақытта бұл ұлғая түспек. Жақсы, Жарқынбек Мырза, жаңа сөзіңізді айтып өттіңіз, я жоғарғы жақтан тапсырмалар келіп түсу, осындай заң бұзушылық, осындай мәселелерге сайды заң бұзушылық орын алған дегенде ұғым болды. Дегенмен де сіз өзіңізді атап өттіңіз, қандай тапсырма келсін, кімнен келсін, ол заңға қайшы болатын болса, одан бас тартылу керек. Тек қана бюджеттің ақшасы, ол халықтың ақшасы, олның бәрі есептелу керек, сондықтан да егер тапсырма сәйкес болмай жатса заңға, одан мүлден бас тарту деген сөз. Сондықтан енді жаңағы бұрынғы басшыларының жауапкершілікке тартылып атуы, жаңа я халықта қаңқу сөздер көп жүріп атқан, бірақ оның бәрі оларды ақтап алатын нәрсе емес деп ойлаймын. Енді жалпы мәдениет пен сыбайлас жемқорлық деген ұғым бір-біріне үйлеспейтін түсінік. Егер мәдениетімізде сыбайлас жемқорлық нышандары орын алса, онда елімізге үлкен қауіп төнді деген сөз. Қоғамда жемқорлықты жою үшін не істеу керек, сіздің ойыңыз? Жалпы жемқорлық деген ұғым расменде мен бір нәрсені айта кеткім келеді. Біз жемқорлық деген сөзбен өте көп айту арқылы, қатаң заңды қолданбау арқылы біз жемқорлық сөзіне жарнама жасап жердік. Жемқорлық деген сөзді еңкейген қариядан еңбектеген балаға дейін жаңағы санасына сіңіріп өсіп келе жатыр қазір біздің қоғамда. Телеарна болсын, газет болсын, ғаламтор болсын, күні-түні жемқорлық, коррупция, жемқорлық, коррупция. Бірақ нәтиже жоқ, нәтиже аз. Неге? Заң қатаң шараларға, соттаудан қатаң дүниелерге бармай тұр. Одан бөлек жемқорлық фактілерін жасап, сатылып кету жоғары шенділердің арасында жиі орын алатындығын қоғам көріп отыр. Сондықтан ал төменгі деңгейдегі азаматтар олар жиі сотталып жатқандығын көзіміз көріп отыр. Бұны жоғары билікте осы жемқорлықпен күресудің басында жүрген азаматтарды мойындап ашық айтқанын білесіздер. Осы ретте меніңше ең бірінші үлкен көлемді жемқорлық жасаған азаматтарға заңның қаталдығын арттыру керек. Әрине, президентіміздің тапсырмасымен күшейгенін білем, одан хабардармын, және бұдан да қатаң заң керек, қатаң заңсыз ол жүзеге аспайды. Бірінші, екінші, бізде жемқорлыққа бастайтын көптеген мемлекеттік тапсырыстар, басқа да бір қаржылық іс-әрекеттер шыны керек жемқорлыққа ыңғайлы етіп жасалған. Әрине, түзетілуде уақытпен. Уақыттың жаңағы тәуелсіздіктің 30 жылдығына қадам басқан уақытымызда қазір біраз кемшіліктер, кейбір қаулы заңдардың олқылықтары өз орнына келуде. Десе де әлі де болса мысалы мемлекеттік деңгейде үлкен сатып алуларда шетелден жаңағы бір қажеттіліктерді жүзеге асыруда болып жатқан жемқорлықтарды және олардың жазасыз қалып жатқандығын қоғам көріп отыр. Міне осы біздің заңымызға деген сенімді жоғалтып, қоғамдағы заңға деген сенім жоғалған жерде кез келген адам жемқорлыққа барғысы келетін бір түсінік пайда болады. Міне осыны жоғарыдан бастау керек деген ойдамын мен өз пікірім. Өйткені білесіздер, ең бір жағы елордамыз Нұрсұлтан қаласында салып жатқан анау LRT дейміз ғой, аспалы көпір арқылы жүретін жолдың өзі қанша қаржыны далаға шашқан үлкен жоба болды. Және соның басындағы жүрген үлкен шенділерден қатаң жазаға кесілген айтулы бір жағдайды қоғам көрмеді. Міне осыдан қалай сенесіз сол заңға? Біздің заң төменгі деңгейдегі жаңағы бір мекеменің басшысы, басқарманың маңайындағы азаматтар жазалауға ғана қауқарлы, жоғары жаққа тізіп батпай отырса, қоғамның сенімі жоғалатыны анық. Ал біз жоғарыдан жемқорлықтың
басына балта шабатын жағдай күн туса, меніңше қоғам сенім пайда болады. Қоғам сенім пайда болған жерде жемқорлықпен күресуге үлкен бетбұрыс болады. Және тағы да бір айта кететін дүние, бұндай жағдайларда көбінесе заңымыздың кейбір жаңағы солқылдақ тұстары бар дегенді айттым ғой, соны пайдалана отырып, айран ішкен құтылып, шелек жалаған тұтылған жағдайларда көп орын алған. Сондықтан әрине әрбір адам жауапты, жемқорлықтың кез келген көрінісімен күресуге тіпті бетбұрыс жоқ емес, бар. Қазір жемқорлықтың фактілерін анонимді түрде хабарлау және басқа да дүниелер біздің қоғамда жолға қойылып келе жатыр. Бұл алдағы уақытта дами түседі деген ойдамын. Тіпті жол полициясы, ең халықпен тығыз байланысқа түсетін жол полициясының өзімен қазір бұрынғыдай тікелей байланысқа түспейтіндей бір алшақтау пайда болды. Заңды алшақ қарым-қатынас арқылы жүзеге асыру пайда болды. Осының өзі өз жемісін беріп жатыр деп айтар едім. Жақсы, рахмет, толыққанды тоқталып өттіңіз жаңағы мәселеге. Иә, жалпы мынау мемлекет тарапынан қолданылып жатқан шараларға енді толыққанды көңіл қонат деп айталмайсыз да? Солай ғой мен түсінігім бойынша. Иә, жаңа айтып өттіңіз, иә, қазір ашық заман ғой. Қазір әлемнің озық елдерінің тәжірибесін біз көріп отырмыз. Қандай-қандай орын жұмыстар жасалып жатқандығын. Соны ескере келе мен көңілім толмайды деп айтылам, бірақ бұл біз сияқты тәуелсіздік алғанына 30 жыл толған дамушы мемлекет үшін бұл негізі қалыпты жағдайда болуы мүмкін. Бір қазір өтетін жағдай болуы мүмкін. Иә, біздің еліміздің дамуына үлкен бір тежегіш болып тұр қазіргі уақытта осы жемқорлық деген. Келісемін, себебі қазір енді жаңа өзіңізді айтып өттіңіз, мемлекет тарапынан жақсы-жақсы заңдар қабылданып атыр. Оның үстінде қазіргі талдау үстінде біздің 2022-2026 жылдарға арналған сыбайлас жемқорлықпен күрес саясаты бойынша тұжырымдамасы халықтың ортасында талдауда жүріп атыр. Осы талдауда жаңағы сіз айтып өткен мәселенің бірі бар. Ол жаңағы айттыңыз ғой, мысалы айран ішкен ұтылады, шелек жалаған тұтылады деп. Сол айран ішкендер ұтылмау үшін осы тұжырымдамаға жақсы бір тармақша кіргізілген. Ол жаңа аса әлгі еселенген айыппұлды алып тастау. Яғни қылмыстық іс жасалды ма, аса ірі көлемде оған тек қана қылмыстық жауапкершілікке тартылу деген сөз. Осы мәселе қазір қарастырылды. Енді халықтың талдауынан, барлық жерден талдаудан өтіп, осы тұжырымдама қабылданатын болса, онда жаңағы айыппұл деген нәрсе болмайды. Осы жерден де оны тоқталып айта кету керек. Жалпы біздің мемлекет тарапынан сыбайлас жемқорлыққа қарсы заңдар жақсы қабылданып жатыр. Басқа елдермен салыстырғанда өте жақсы заңдарымыз бар. Енді осы тұжырымдамаға да үлкен үміт артып отырмыз. Жақсы. Жарқынбек мырза, жалпы біздің тыңдармандарымызға қазір тыңдап отырған сізді қандай тілегіңіз бар айтар? Енді құрметті көрермендер, құрметті жерлестер, отандастар, мынау бір алаш үкіметінің тұсында алаштың болашағы үшін жалғыз ілет берілетін жанын шүберекке түйіп өмір сүрген тәуекелге барған бабаларымыздың айтып кеткен сөзі бар. Бұл ұлы даланың әрбір топырағы, әрбір бір тасы, ол біздің бабамыздың тәнінен жаралған, бабамыздың қанынан жаралған қасиетті топырақ деп. Сол секілді осы елдің әрбір жаңағы жұмсалып жатқан қаржысы осы халықтың маңдай тері еңбегінің жемісі. Сондықтан оған әрі қайсымыз жауаптымыз, ол жауапкершілікті бәріміз сезінейік деп айтқым келеді. Мынау білесіздер, біздің асыл дінімізде мынандай бір ұғым бар. Жол салған адам, немесе көпір салған адам, немесе мектеп салған адам, ол осы дүниеден өтіп кетсе де артынан сауаптар еселеп барып тұрады дейді. Сауаптар барып тұрады еселеп. Ал егер біздің елімізде жолдың
немесе көпірдің, сол салынатын құрылыстың, сол мектептің ақшасын жеп қойған қаншама азаматтар бар. Ал егер жол салған кісілерге сауап барып тұратын болса, жолдың ақшасын жеген кісілерге ол өліп қаса да артынан күні үймелеп төгіліп барып тұрады. Өйткені сапасыз жолдан қалай адамдар жапа шегеді, апатқа ұшырайды. Міне осындай бір қасиетті ұғымдарымызды қайтадан жандандырып, осыны терең сезінсек екен деген ниетім бар. Әрине, біз жаңағы жас азаматтар ретінде бір мекемеге енді-енді басшы болып келіп жатқан болсақ, бізде еліміздің бір алақандай жаңағы бір сырмақтың көлеміндей бұрышында да әділдік орната алсақ, бұл біздің жауапкершілігіміз деген ойдамын. Сондықтан барша жұртшылықты, әсіресе жастарды жемқорлық бар, жемқорлықсыз өмір жоқ деген бір қасаң түсініктен, бір құлдық түсініктен арылатын уақыт жетті деген ойдамын. Және мен жемқорлық ұғымын күндіз-түні ақпарат көздерінен насихаттап жариялай беруге де қарсымын. Ол мейлі күрес түрінде болса да, ол қоғам санасында біздің қоғам жемқорлықтан тұрады деген пікір қалыптастырады. Міне сондықтан омен заң аясында күресіп, оны әйгілеп әйгілемей, ұғым қалыптастырмай, жас ұрпақтың бойына жемқорлықсыз қоғамбыз, біз әділ қоғамбыз. Әділдікпен ақ сен жетістікке жетесің, әділдікпен ақ мәселеңді шешесің, ақша төлемей ақ осы елде бақытты өмір сүруге болады дегенді қалыптастыруымыз қажет. Ол үшін сіз бен біздің баршамыздың жауапкершілігіміз және патриоттығымыз қажет деген ойдамын. Рахмет сізге, Жарқынбек мырза, дұрыс айтасыз, келісем сіздің пікіріңізбен. Адамдар өздеріне байлық пен атақты қалайды. Егер осы екеуіне адал, әділ жолмен қол жеткізе алмасаңыз, олардан аулақ жүрген дұрыс деген Конфуцийдің сөзі бар. Сондықтан айтарым, мансап қуып, жемқорлыққа қалай кіріп кеткендеріңізді аңдамай қалмаңыздар. Адал болайық, әділ болайық, таза болайық. Ұрпағымызға өркениетті, дамыған мәдениетті ел қалдырайық деген сөзімен бүгінгі ашық сөз бағдарламамызды аяқтағым келіп отыр. Жарқынбек мырза, бүгін біздің бағдарламамыздың қонағы болып, жақсы, мағыналы әңгіме құрғаныңызға сізге көп-көп рахмет. Сау болыңыз. Құрметті көрермендер, сіздер бүгін ашық сөз бағдарламасын тамашаладыңыздар. Келесі көріскенше сау, саламатта болыңыздар.